Асау Барақ көшесіндегі бұл сары үйді елуден аса отбасы мекен етеді. 1980 жылдың басында салынған үйдегі пәтерлердің бірінде Анатолий Егришин 30 жылдан аса тұрып жатыр. Қария былтырдан бері аулаластарындағы қоқыстың дұрыс тазартылмай жүргенін айтып шағымданды. Жаз басталғалы терезе ашудан қалған. Я живу по Асау Барақ 50. Бізбен бірге мына жан жақтағы дүкендерден, үйлерден адамдар қоқыстарын әкеп тастайды. Жазда шіріген көкөністер, жеміс иістеріне тұншығамыз. Бос қораптар үйіліп қалады. Айта-айта шаршадық. Өздерінің ауласында болмағасын бәрібір оларға. Біз шырылдаймыз да жүреміз. Кешелі бері алып кете қойыңдаршы деп, жүз рет хабарласқан шығармыз. Нәтиже жоқ. Амалсыз сіздерді шақырып отырмыз. Әрі қоқыс жәшіктері газ беруші аппараттардың жанына тақалып тұр. Басқа жағына ауыстырып берсе деген тілегіміз бар. Тұрғындардың шағымы бойынша нөмірі 27-ші басқару компаниясының кеңсесіне бас сұққанымызда ондағылар бұл мәселеден мүлдем хабарсыз болып шықты. Тіпті қоқыстың осыншама уақыт жиналмауы мүмкін емес деп таң қалды. Компания басшылығы үйілген тұрмыстық қалдықты жинауға жақын арада техника жібереміз деп уәде етті. Асау Барақ елу бойынша ол контейнер алаңынан қоқыс уақытылы алынып жатыр. Енді бұл жерде тұрғындардың өзінен де кінә бар. Контейнерге негізі ол тұрмыстық қалдықты салу керек. Ал олар дейтін үйінде ремонт деген нәрселердің бәрін бұл контейнерлерге салып тастайды. Және де қасында частный сектор бар. Тұрғындар олардың бәрі сол ауласындағы бүкіл мусордың бәрін сол контейнер алаңының қасына тастайды. Таза қала мекемесі Тарағалы бұл көшенің тазалығына жауапты нөмірі 27-ші басқарушы компаниясы. Мекеменің 35 мыңға жуық тұтынушысы бар. Ескі қаланың барлық көшелерімен Заречный, Қарғалы елді мекендеріне қызмет көрсетеді. Жұмысын бастағанына бір жылға жуықтаған мекемеге тұрғындар 31 миллион теңге қарыз. Мекеме басшысы қоқыс жинау қызметіне ақы төлегісі келмей жалтаратын тұрғындардың өзіне кінәлап отыр. Бұл тізімде Асау Барақ көшесінің тұрғындары да бар. Ал жұртшылықтың қоқыс жиі жанат деген арызына компания жетекшісі нақты жауап бермеді. Басқарушы компания өкілдері қоқысты жинап алып, полигондарға жеткізіп беру ғана құзырымызда деп отыр. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.